Армысыздар ағайын, эфирде достық мекені хабары. Қазақстан халқының құрамдас бөлігіне айналған кәрістер ел мәдениетін, экономикасын, әлеуетін көтеруге атсалысып жүрген бейбіт халықтар санатында. Өзіндік ерекшелігімен, болмысымен, ұлттық киімдерінің айшықты үлгісімен ерекшеленетін кәрістердің мәдениеті қазақ елінде де даңғыл жолмен дамып келеді. Атырау облысында тұратын кәрістердің басым көпшілігі Тхонил этномәдени бірлестігінің өкілдері. Ендеше мұнайлы Астанада тұратын кәрістердің тыныс тіршілігі бүгінгі бағдарламада. Атыраулық кәрістердің мәдениеті және шығармашылығымен танысуға асыққан біз алдымен Тхонил этномәдени бірлестігінің төрайымы Людмила Валентиновна Лиге жолықтық. Сөйтсек ол бірлестік ардагері 87 жасар ақсақал Сергей Германович тойға құрмет көрсетіп жатыр екен. Сергей Германович сонау саяси қуғын сүргін жылдары Қазақстанға жер аударылған. Содан бері қазақ елінде жергілікті ұлт өкілдерімен бір атаның баласындай араласып өмір сүріп келеді. Айтпақшы Сергей Сойда, біз әңгімеге тартқан Людмила Лида сол күні Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына арналған мерекелік медальмен марапатталды. Людмила Валентиновна, биыл барша жұрт Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығын атап өтуде. Айтулы датаға Тхонил этномәдени бірлестігінің дайындығы қандай? Естественно, каждый регион, каждый город, вся республика отмечает это мероприятие. Әрине, бұл мерекені еліміздің әр елді мекені атап өтеді. 20 жылда Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамның дамуына жағымды әсерімен танылып, ауыз толтырып айтарлық дәрежеге көтерілді. Елбасымыздың сарабдал саясатының нәтижесінде тұрақтылыққа қол жеткізген, қарқынды дамуымен әлем елдерін мойындатқан мемлекетке айналдық. Қазақстанды сан ұлттың ұл қызы мекен етіп, тату тәтті ғұмыр кешуде. Ассамблеяның Атырау облыстық филиалында тәуелсіздік алған жылдары аймақтағы ондаған ұлттың басын қосып, бір шаңырақтың астына үй табылды. Оның құрамында кәрістер де бар. Өйткені біздің өңірді мекен ететін бұл ұлт өкілдері экономиканы дамытумен қатар қоғамда белсенді рөл де атқарады. Біз жыл басынан бері бірнеше шара өткіздік. Ең маңыздысы күзде халықаралық деңгейде ғылыми тәжірибелік конференция ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Елбасы ән бидің заманы өтті. Ассамблеяның беделін арттыру үшін әлеуметтік экономикалық салаларға да көңіл бөлу керек деген болатын. Ендеше бұл үлкен шараны бізде осы бағытта өткіземіз. Бүгінде Атырау облысында қанша кәріс ұлтының өкілдері тұрады? В Атырауском регионе проживает. Соңғы санақ бойынша Атырау облысында 3000-ға жуық кәріс мекендейді. Кәрістердің басым көпшілігі Қазақ жеріне 1937-45 жылдар аралығында, яғни саяси қуғындау кезінде жер аударылған білеміз. Сол бір қиын қыстау кезеңдерді еске түсірейші, тарих қалай өрбіді? Ну, как вы знаете из истории, многие этносы были переселены, депортированы. Тарихтан белгілі, Қазақстандағы кәрістер 1937 жылы Ресейдің қиыр шығысынан жаппай жер аударылды. Еріксіз көшіріліп әкелгендердің жағдайы адам төзгісіз болған. Оларды әр елді мекенге бөліп орналастырылғанмен, барған жерлерінде қаражатты былай қойғанда, үй жай, мал мүлік, азық қоры мүлде жоқтың қасы еді. Еріксіз жер аудару үш бағытта жүрген. Бірінші жоспарлы түрде Қазақстанның ауыл шаруашылығы мен өнеркәсібін дамыту үшін, яғни ел экономикасын көтеруге бағытталып көшірілген жұмыс күші. Екінші 1936 жылдан бастап әлеуметтік топтар қудаланып еріксіз жер аудару. Үшінші және ең сорақысы ұлттық белгіге қарап күштеп көшіру. Бұл жерде өздері де әзер-әзер күн көріп отырған жергілікті тұрғындар қазақтардың зорлықпен көшіп келгендерге қолынан келген барлық көмегін аямаған. Үйдегі үлкен кісілер айтып отырады. Бүгінде екі елдің дәстүрі мен салты бір-бірімен астасып кеткендей. Шынмен де осындай қиын қыстау кезеңдерді басынан өткерген кәрістер қазақтардың бауырмалдығының және өзінің еңбек сүйгіштігінің арқасында бар қиындыққа төтеп берді. Осы орайда айтып өтіңізші, Атырау облысында тұратын кәрістер көбіне қай салада қызмет етеді? Қазақстанның экономикасына қаншалықты үлес қосуда?
первые годы, когда они работали вот, в Средней Азии, в Казахстане, в основном, конечно же, они были заняты в сельском хозяйстве. Алғашқы жылдары әрине кәрістер ауыл шаруашылығы саласында қызмет етті. Егін егіп ата кәсіпті дамытты. Ал бүгінде өзінің отанына айналып отырған Қазақстанды көркейтуге кәрістер де өзге ұлттар сияқты ат салысуда. Құрылыс, сауда, өнер, спорт, ғылым саласында қызмет етіп танылып үлгергендері де бар. Маңызды индустриалды инновациялық жобалардың қасынан да кәрістерді көреміз. Нарықтық экономика олардың еңбегін, жемісін көрсетуде деп ойлаймын. Тхонил этномәдени бірлестігі республикалық деңгейде өтетін барлық шараларға белсене қатысады. Өрнегі және ұлттық қасиеті көрінетін бірден бір орталық деп айтуға болады. Айтып өтіңізші, нендей шаралар қолға алып, жұмыстарыңызды қандай бағытта жүргізіп келесіздер? Но нам сейчас легко работать. Почему? Потому что, наверное, с самого, я не знаю, начала у истоков стояли очень творческие люди. Бізге қазір жұмыс істеу оңай, өйткені орталықтағы алғаш басқарған Алексей Тен, Ногай Юннок, орталық ресми ресімделгеннен кейін Надежда Ким, Мария Цой Утебаевалар орталықтың іргетасын мықтап қалады. Сондықтан біз осы кісілердің тәжірибесімен өз жұмысымызды тек жалғастырып келеміз. Бізде ардагерлер кеңесі құрамында 50-ге жуық белсенді жастардан құралған жастар қанаты, 14 топтан тұратын самулинари барабаншылар тобы, Инга Валерьевна жетекшілік ететін 2 би тобы жұмыс жасайды. Олардың барлығы облыста өтетін шараларға қатысып, өз өнерлерін көрсетіп жүр. Людмила Валентиновна, сұхбатыңызға көп рахмет. Елбасының саясатын насихаттау мақсатындағы жұмыстарыңыз жемісті болып, екі ел арасындағы татулық нығая түссін. Людмила Валентиновнаның орталық жөніндегі жалпы сипаттамасын тыңдап алып, атыраулық кәрістер жиналатын кеңсеге бас сұқтық. Бізді қашанда көңілді жүретін облыстық қана емес, республикалық шараларға белсене қатысатын Серали қорының мүшелері қарсы алды. Жалпы кәрістер ұлттық мәдениеті, тілі, әдет-ғұрып пен салт-дәстүрін сақтап, өз ерекшеліктері мен рухани құндылықтары мен көпшілікке танымал халық. Қазақстан халқы ассамблеясы өткізетін барлық шараларға да белсене қатысып, тәнті қылып жүретін бірден-бір орталық. Бұл әжелердің басым бөлігі Қазақстанда туып өскен, тіпті кейбірі тарихи отанына барып көрмегендіктен біле бермейді. Сонда да өз ұлтының дәстүрі мен тілін үйренуден жалықпайды. Өзіміз үйреніп, бар білгенімізді жас ұрпаққа үйрету парызымыз дейді. Сол себеппен кәріс ұлтының дәстүрі мен тілін үйрету үшін Атырауға Кореядан арнайы мамандар шақырылған. Біз келгенде орталық өкілдеріне Оңтүстік Кореяның тумасы Теган Ли ұлт дәстүріндегі аса маңызды болып саналатын сәлем беру немесе тағзым етудің қалай орындалатынын көрсетіп жатты. Біз де қызығушылық таныттық. 네, 안녕하세요. 카자흐스탄에서 이렇게 한국 문화를 말하게 돼서 굉장히 기쁘고 감사합니다. 가르스들이 아다단 말아가 무라볼 가슬랄 보이 사악탈간 다스트로 봐. 올 자스 그슬랄 자스 울킨들기 이립 타즈메테드. 미사알, 나 울킨 살림비로 기물다라. Екі қолыңызды бір-бірінің үстіне қоясыз. Оң алақан сол алақанның астында болу керек. Сол аяғыңызбен артқа шегініп, иілесіз. Бұдан басқа кіші тағзым және ер адамдардың иіліп сәлем беру әдеті бар. Расында да үйлесіммен жасалған әр қимылдың астарында үлкен тәрбиелік мағына бар. Көбіне кішілер үлкендерге тағзым ететіндіктен, әжелерге иіліп сәлем беру оңай болған жоқ. Бірақ бірлестік өкілдері әдемі тағзымның қалай жасалатынын үйдегі балаларға көрсеткіміз келеді. Бұл біздің ұлттық құндылығымыз ғой деп ерекше рухпен айтты. Кәрістердің әдет-ғұрыптарды үйренуге деген талпынысына біз де тәнті болдық. Жасырмаймыз. Айтпақшы ең негізгісі бұлар Сирали хорының мүшелері. Кәріс тілінен аударғанда Сирали махаббат дегенді білдіреді. Ән арқылы қазақстандықтарға деген махаббатымызды жеткіземіз дейді олар.
репертуарда кәріс, қазақ, орыс, ағылшын әндері бар. Наш хор при этнокультурном центре Тхуниль создан в 2011 году. Тхуниль этномәдени бірлестігінің құрамындағы біздің хор 2011 жылы құрылды. Аптасына екі рет осы кеңседе жиналып, түрлі әндерді үйренеміз. Қазір репертуарымызда 12 ән бар. Шынында хор атыраулықтарға кең танылған. Олар облыс көлеміндегі шараларға белсене қатысып, өз өнерлерін көрсетіп жүр. Бүгін олар бізге жаңа әнін тарту етті. Сүйсіне тыңдадық. Кәрістердің кеңсесіне бірер минуттан кейін жас отбасы келу керек. Жай отбасы емес, аралас отбасы. Отағасы қазақ азаматы болса, үйесі кәріс ұлтының өкілі. Олар келгенше біз де құр отырған жоқпыз. Сөйтіп әжелердің арасында әуелетіп ән салып отырған Николай Михайловичті далаға алып шығып сұхбат жүргіздік. В 1938-1940 годах, вот, по воле судьбы, 1938-1940 жылдары менің аталарым тағдырдың жазуымен осы Атырау өлкесіне жер аударылды. Біз олардың ұрпағы осы елде туып өстік. Сондықтан дүниеге келген топырақ біз үшін ыстық. Біз Қазақстанды отанымыз деп санаймыз. Ойлап қарасаң, басқа елге де жер аударылғандар бар ғой, ал біз Қазақстанға келгенімізге шүкірлік етеміз. Осылайша ризашылық сезімін жеткізген Николай Михайлович қазақ даласына мәжбүрлеп қоныс аударылған жандардың жан азабы, көз жасы, көнбіс тірлігі біздің аталарымыздың көз алдында кетті. Сол жылдары ата жұртынан айырылып аңыраған өзге ұлттарға қазақ халқы құшағын айқара ашып пана болған. Мұны менің әкем үнемі айтып отыратын дейді. Очень равнодушно казахский народ принял корейцев. Біздің аталарымыз аш шалаңаш күйінде вагондардан түскенде қазақ халқы қолындағы барын берді. Сол уақыттан бері кәрістерден бірнеше ұрпақ тарады. Бүгінде олар осыншама ыстығы қылас пен асқан мейірбандықтан тұққан қазақ жұртының, қазақтың елі мен жеріне адал қызмет етіп жүрген, кез келген салада өзіндік үлесі бар ел азаматтары болып отыр. Сондықтан мен кәріс ұлтын жылы шыраймен қарсы алған қазақтарға және оның бүгінгі ұрпағына алғыс білдіремін. Николай Михайловичтің әңгімесінен соң бізді күтіп отырған Жүнісбаевтар отбасына ат басын бұрдық. Үй иесі Ольга кәрістің ұлттық тағамдарымен бірге ортаға қазақтың ұлттық тағамы бес бармақты алып келді. Аслан мен Ольга 2003 жылы шаңырақ көтерген. Содан бері бақытты ғұмыр кешіп келеді. Отбасымызда Владислав, Аида, Асқат, Арсен есімді 4 перзентіміз бар. Бұйырса тағы бір сәби жарық дүниеге келуі керек дейді отағасы. Отбасында 4 балам бар. Сол біз енді қазір үйленгенімізге бір 15 жылдай болды тұрып жатқанымызға. Бұйырса енді 5-ші жыл күтіп жатырмыз. Енді біздің енді салт дәстүр қазақтар мен кәрістердің салт дәстүрлері ұқсас. Жолдасым корейский ассоциацияда жүргеннен кейін біз шет жағасына қолымызды тигізіп жатырмыз.
Екел арасындағы достық байланыстар осы отбасы арқылы бекей түскендей, ұлтына қарамастан қазақ елінде отбасын құрып, ұрпақ тәрбиелеп отырған Жүнісбаевтар өздерін бақытты санайды. Қазақтың келіні Ольга да қолынан келгенше екі елдің тағамдарын дайындап, дәстүрлерін орнымен қолданып, сол бейбіт өмірді жалғағандай. Меня замечательно приняли. Не было такого, что там кореянка. Асланның отбасы мені жылы қабылдады. Ұлтыма қарап кемсіткен жоқ. Қазақ пен карыстың дәстүрлерінде ұқсастықтар көп болғандықтан ба, бұл үйге бірден сіңісіп кеттім. Балаларын қазақ дәстүрімен тәрбиелеп, мерейлі отбасының үлгісін көрсеткен Аслан мен Ольгаға бақытты өмір тілеп, балаларының қызығын көруге жазсын деп тілек айттық. Бүгінде кәрістер еңбек етіп, қызмет істемейтін шаруашылық саласы жоқ деуге болады. Ғылым білім ордаларында болсын, бизнес пен саясатта болсын, ірі компанияларда қысқасы, халық шаруашылығының барлық саласында кәрістер үлгілі еңбек етуде. Атыраулық кәрістердің де тағдыры Қазақстанның саяси экономикалық дамуымен тығыз байланысты. Таныстырудың да қажеті жоқ. Енисей Юнді бәрі таниды. Феликс шаруа қожалығының қызметі қарқынды. В 2003 году мы начали сажаться в Атыраускую области. Ну, это у корейцев как-то это все в крови. Алғаш егінді 2003 жылы ектік. Біздің ата-бабаларымыз тарихи отанында егін шаруашылығымен айналысқан. Олар көбінесе күріш, арпа, тары, бұршақ дақылдарын, бау-бақша мен көкөніс егеді. Жібек